Областық цифрлық технологиялар басқармасы бос жер учаскелер мен инженерлік коммуникацияларын электрондық карталарын орналастырылатын геопортал құрды. Осылайша жамбылдықтар техникалық шарттарды өтініш берушімен бірегей сайтта тікелей байланыссыз электрондық форматта алады. Толығырақ келесі материалда. Геопортал азаматтарға және бизнес өкілдеріне өтініш берушімен тікелей байланыссыз электрондық форматта техникалық шарттар беру бойынша қызметтер көрсетеді. Бұл өз кезегінде жер учаскелерін беру процесінің ашықтығын қамтамасыз етеді және сыбайлас жемқорлық жағдайларын азайтады. Сонымен қатар электронды цифрлық қолтаңбаны пайдалана отырып, құжаттарды электрондық форматта алу мүмкіндігі бар. Сондай-ақ жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы геопортал пайдаланушыларының сайлау учаскесін айқындаудың онлайн сервисі іске асырылды. Сайлаушы тізімде анықталмаған жағдайда Жамбыл облысының бірыңғай коммуналдық диспетчерлік қызметіне Тараз қаласы мен аудан әкімдіктерінің колл-орталықтарына жүгінуге болады. Бұл өңірге ақпараттық жүйе порталы негізінде өздеріңізге белгілі әулеті жастар бағдарламасы іске асуда былтырдан бері. Былтырдан бері бірінші кезең бойынша 30-40 шақты жастарымыз баспаналы болды. Сол бағдарлама аясында сол бағдарлама биыл да жалғасын табуда. Ол геопортал жүйенің негізінде жасалған оңтайлы нәтиже болғаннан кейін биыл тағы да екінші кезеңімен одан да көп жастар баспанамен қамтылады деп сенеміз. Айта кету керек, облыстық цифрлық технологиялар басқармасы өткен жылы геопорталға деректерді енгізу және мемлекеттік қызметтер көрсету бойынша мемлекеттік мекемелердің жауапты мамандарының тізімін дайындап бекіткен болатын. Геопорталды енгізуге қатысты ауылдық округтер мен Тараз қаласында орналасқан цифрлық ақпараттық орталықтардың қызметкерлері үшін оқыту семинары ұйымдастырылды. Наргиза Төреқұлова, Нұрқадыр Үрімхан, Азамат Бескенов, 77 News.